Нұротандықтар жас отан төңірегінде көлемді жаңғырту жүргізеді. Жаңашылдықтар жастар қанатының келесі жылы өтетін кезекті съезінде жария етіледі. Бүгін Астанада партия төрағасының бірінші орынбасары қызметкерлерді жұмыстың жаңа бағыттарымен таныстырды. Мұхтар Құл-Мұхаммед жас отандықтарды жастар аудиториясына әсіресе ғаламтор және әлеуметтік желіде белсенді болуға шақырды. Партияның жастар қанаты президент қойған тапсырманы абыроймен атқарып, ел жастарының діңгегіне айналуы қажет.